Ал енді мына халық қаншама дегенмен де қазір ана ата жолына бір ниет бұрыла бастады. Бірақ енді қарама қарсылық, әлі ата жол деген ол секта, бұлар халықтың ақшасын жинап алды да осындай халықты кедейлендіріп жіберді дегенді осындай әртүрлі әңгімемен және осымен қоса ата жолында қазір бұрынғы аққу болғанда қазір жалған асылып жатқан осы өтірік көп ақпаратпенен зиратқа әйтеуір апарады да қалай болса өздерінде де жоқ. мына өзінің үйдің қасында райымбек атаның ордасы болды. райымбек атаның қарасаң астанадан келеді, о қаншама адамдар келеді, келіп жатады. қарасаң шалбар, неше түрлі, біреуінде қалпақ, біреуінде әйтеуір басым шайқап қарап тұрамын. бір кезде қарасаң әп әдемі болып киініп алып құнтанып автобусқа мініп кетіп бара жатады да. ой ана ағана деген болды ғой, белдерін ақтық қойсы жинап алып, осы керемет деп соған иә ойлаймын, ой бұл жақсы болды ау мынау енді деп бұрын киініп әйтеуір бір соған зираттап келеді да бір кезде түсіп атады бәрі әп әдемі болған. соған біраз бір жарты сағат бір сағат өтпей қазір баяғы қалпынан қайтадан не қойызға мінеміз енді бұл деп осыңдар енді осындай екі жылдықтан кейін оның жолы қалайтан ашылады. оны қалай ол барып та енді құдайды алдап тұр да, құдайдан қорқуға жатпайды ол. осындай жағдайда қазір көп біздің осы өзіміздің осы орда арқылы жасалып жатқан ем шипа әртүрлі беріп жатқан кеңестердің өзі 50% осы орындалып жатқан жоқ. оны көрдің ғой, өзің жүрдің кеше ана қызылордаға барып қарасаң керемет аққулардың бәрі мойын жауып алған аяқтарын, бірақ аяқтарында өзі сөйтіп бір керемет болды, бірақ оның өзі керемет емес, аяқта мәсі болу керек еді. оны 40 күн деденіп өту керек, ең болмағанда анау қолындағы арам иістерді өзі былай ажырату керек еді. бойына еріп жүргендер сөйтіп барып сөйтіп келу керек, ондай болған жоқ. енді қазір осы орында енді жұртқа бір үлгі былай өткен өмірі мына Гүлбайрез, сен енді көрдің ба, бірінші кешеде айтты ғой, біріншіден өттің, екіншіден өттің, осы үшіншіден өттің. енді өзің сонда әйел тұрғысында қазір осы қыспақтан өттің, емші бәрін көрдің, бәрін өттің, әйтеуір көрдің. біреу былай сілтеді, ол доғдырда қалған жоқ, дәрілерде қалған жоқ, бірақ ешқайсынан көмек болған жоқ та, көмек болған жоқ. сенің мына тіптен қараласаң түс қайта неше түрлі шамшытырап түс көріп сол түсті қайта жүріп түс көре алмайтын. сен құтқар деп жыладым. иә, түстен құтқар деп жыладым. міне түстен құтқарыңыз дедім, жындылдылар жасап депті. міне көрдің ба, ол осындай сен сияқты қазір көп. мен тағы да мынау бір әйелдің хабары бар, онда айтып кетерім. ол да осы маған хабарласты, осындай менде бір қиындық болып жатыр, мен де ата жолына барғанмын, ата жолына мен жаңағы осыны емшілерді өттім, бәрін өттім, бірақ жолым байланып тұр дейді да. өзің айтқанына қарасаң мынандай дейді, енді біраз жасқа келген ізденіп жүрген әйел ғой, қарасын қазір енді көбісі осы мынау жетелікке жалғана бастағанда, жас келген кезде бәрі ертең одан ел билеуші болсын, бұдан ертең мынау отырған кәрім сайрап ол жұрттың бәрін біз ел түзейміз деп отыр, осылардың бәрі соған келіп тіреледі өзі. өйткені адам жас, енді мына баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40 күнде ақыл туады дейді ғой. сол жасқа келген кезде өзі 40-тан кейін бір 9 жыл уақыт береді да, сол 9 жылдан кейін 9 жылда өзің мына 9 түрлі өзіңнің өрісіңе адаммен барлық нәрсе 9-нан тұрады ғой. 9 жанның өз түрі болады, соларға сен енді өзің жалғануың керек. сонан кейін мынау өзінің ақылын толтырып есептейді да, 49-дан бастап, не 49 иманның саны мінекей. сонда айтады, мен атын айтпай ақ қояйын, жасым 50-де дейді, 2 ұлым бар дейді, жастары 29-15-те дейді, күйеуге шапырастың жігітіне шыққан дейді, жас кезімде 3 жыл тұрып ажырасып кеткен дейді, арақ ішіп қол көтеріп тұратын дейді, қазір қайтыс болып кеткен дейді, 2-ұлымды қытайдан келген емші дейді, мына гормональный ауырсың дейді, күйеуге шығып бала туу керек дегеннен кейін дейді мешітте неке қиып әулиелерді аралап жүріп жарық басатаның бір несіне дейді ұлына күйеуге шықтым да 2-ұлымды үйіне алып келдім дейді.
Айтсың қаным. Ол жігіт өз семьясына оралып, оның тәрбиесі еш араласпайды дейді қазір дейді. Өзіне қайтадан бұрынғы. Болмайды дейді, онда уақытша тұрған кетіп қой. Содан дейді, одан кейін ауырдым дейді, арамды ажыратып кетті дейді. Енді балам енді қазір қасиет дейді, басында қалды бар дейді. Мен дейді, әкем дейді, мен жасымда дейді, ана қасиетім бар, әкем көп жұмсамайтын, еркелетіп ұстаған дейді. Өзімде енді өзі қыл өз айтып отырды, енді жалайырдың мынау өз несінен жаңа сол текті осындай бір тарық таңбағынан шыққан нағашы адам дейді, бақсы болған дейді, көріп келіп оған дейді, 20 жасына бастап көрсетуге қасиет біліне бастады дейді. Бірақ мен ол жолды қалаған жоқпын дейді. 90 аяғында үлкен бизнесін қолдырып жатып тұра алмай қалдым дейді. Енді бизнестен ғой. Тастақ базарында, Алматы қаласында дейді. Базар бейіттің үстінде тұр деп соны ескерт дейді да, енді мен сонан, енді мен оны сонан көрдім дейді да, көрдің бе бұл жерде қалай дейді. Осындай адамды іблістің мақсаты сені қалайда жолдан бұзу, қалайда жолдан бұру, қалайда сенің ана дүниеңнің бәрін шашып, сондай келтіріп, өзін ықпалына түсіріп, сол енді жамандықтың жолымен жүретіндей. Бұл енді адал кәсіп істеген, осындай айналып жүрген, енді ол адал кәсібін қалайда бұзу керек, сонда өтірік аямын ғой енді ол. Базар бейіттің үстінде тұр деп, бейіттің үстінде тұр бәрі деп сол жерде кетер еді ғой. Бұл жерде басқа нәрсе болып тұр. Онысы мен құнан керек ақ жолға барып тірелдім дейді. Міне ақ жол деген жаңа айтып жатқан жаңа кезінде ағынан кезінде ақ қыз деген емшінің ордасында жүрмін дейді. Ауырмағын басым ауырып меңзеп талай уақытым кетті дейді. Көрдің бе ана қазіргі сол мынау біз осы ата жолында да деп мына жалған аралдан дейді пәленден бөре шығып сен емші боласың сен ордашысың деп жатырлар. Ол ана бой өрісінде тұрған қара қуат әртүрлі өзінде тұрған тағдырында жамандықтар соны үлестірушіге айналып кетеді да. Ол келген адам сипап еді сен емшісің дейді да, сипаны өрісін бересің да, өзіңнің жамандығыңды өрісіңді анаған бересің, сосын сен біреудікін аласың, оған қосасың, сөйтіп сөйтіп біраз бір он шақты жылдан кейін өзіңді қоса құрисың сонымен өмірге. Қазір осындай бүкіл россия осын барлық жерін таратып жатыр. Ата жолында да осы кезінде бізді ауылдың кезінде бәрі ашылды ашылды, бол сен емшісің сен ордашуың керек деп, сосын нәзипа деген бар қазір, ол да келген адам бар, бол сен ордашуың керек, пәлен ордашуың керек деп, алған бой өріс ол адамның анау қуатты беріп алу үшін өзің таза болу керек, сен өзіңе сол өрісті қабылдар, сен арқылы сен мына алланың берген қуаттар сен арқылы сынып анаған өту керек адам деген оптика деп айтып жатырмын. Бұл деген үлкен дайындық қой енді. Міне сен де осындайдан жүрдің ғой, ем дейді сонан дейді, ана әулиен мұрат емші боласың дейді де, ем жасап жүріп түк түсінбедім дейді, тек 6 ай бойы басын тығып стена ұрып отырмын дейді. Ана көрдің ба жұрттың жинамаған ғой бұнда, енді қанша дегенмен не тұр ғой соған қаралдыңбатеп сен арқылы көріп отырмын дейді. Ол жер жүрекпен сөйлегендер ғана сенетін еді дейді. Көрдің ба қазір жүрекпен сөйлейтін деген ана жүрекші дейді, неше түрлі осының бәрі көбісі жалған. Сонда үлкен әпкем зомби болып кеттім деп жатып олардан әрең шықтым дейді. Сонан сол ордан дейді, мен жан дүниемді түсінетін ешкім болмады дейді. Бір рет қыдырәлі ағайдың ордасына барып көріп едім, ол кісі арнайы іс шараға шақырды дейді. Ана ауыл шақырған ғой, сыртта кетіп бара жатқан жерінде мен бармадым дейді. Ағыл кездескенде айтқан ғой, сен кел біздің орда неге деп, соған бармадым деймін. Сөйтсе де сайымға сарайымға түсіп қатты ауырып жатып қалып аштан өлдім болдым. Шуға төркіндеп жатып едім, жеңгем шудан 9 айлық машина Түркістан жаққа барады екен дейді. Мен де барып келдім сұрадым дейді. Әке шешемнің көзін көрген кісілер болған соң барым дейді. Гауһар ананың шырақшылары тазарбақ түспен аяннан келеді деп айтты дейді. Жүрегім тынышталды, бір алдардан сұраған ақ жол ақ бата, тек адастырмашы деп ешкімге ренжім болмады, тек өзімнің жан дүнием түсінгім келеді. Осылай ақ жол деген ордан аулақ жүрдім дейді. Ата жол дегенді естіген бірақ мән бермедім дейді. Өзім тыныш өмір сүргім келді осы өмір дейді. Ақ жолда намаз оқы дейді, өздері оқымайтын бір екі жігітпен басқасы дейді. Ана жұртқа намаз оқиды да өздері оқымайды. Енді бұл ата жолына келмегесін білмейді, айтпаса ата жол мынандай да жаман да. Намаз түк ештеңе жоқ, кәдімгі келеді да шалбарымен келеді да ордаға келіп киінеді, я болмаса ана зираттан да жүреді да қалған уақытта ана қалай болса солай жүре береді. Бұның ешқандай қазір айтып отырғаным, сосын енді ата жолында оны келтірмеген ғой, бәрі онан сайын неге түсіреді да бәрі. Атағым жүрегім қалау атағым мирас қылып тастан әдет құрып орында құдай ұраққа сыйын отпен шөппен сөзбен емдеу дейді.
түс пен аянға ешкім өлтіз сену дейді да, менің мақсатым дейді да. Енді қазір мен тұрған жерін айтқаным, ол ана барған жерін дейді, тұрған жерін дейді, аян артындам дейді. Соны үлкен ұлыма жазып берін дейді. Енді қазір біз енді бір жерде тұрамыз дейді, таза ма жоқ па дейді. Үлкен пивішке, пивішет дейді кейде дейді. Үйді салған дейді, ем жасау үшін арнайы бөлмейді ашып қойғаным дейді. Осында өзінде Құранды үйді барлық қойып, үйді тазартып отырам дейді. Өзім тек Фатиха ықлас сүрелерін білемін, шамам келген мал сойып Құран оқып беремін дейді. Қазір жұмыссыз қалдым, тарпетемін, жолым қай жағын ашылады дейді. Көрдің ба? Оянды, мысалы осындай жағдайда қарап отырсам, бұл енді керемет. Енді ол енді орай психологтарға да барса да әйтеуір анау дейді, мынау дейді, бір айтқан сырттай ғана керемет болған не қылып бересің оны? Көрдің ба? Бұл жерде міне біздің ең басты мақсатымыз сендерді тазарту, сендерді осыңдан үйретудің өзі осы Құраннан сендер арқылы дерек алу мінекей. Көрдің ба? Мына дерекіміз көрінесе мына әйел адамдар жақсы алады. Осылай мындай жағымды мына аруақпенен жалғану. Енді оя, көрдің ба Құраннан? Енді сонан енді бізде енді осы Құранға жалған қазір менде осы кез нақты сенетін екі ақыл бар. Олармен жұмыс істеуге болады. Өйтпесе, әйтпесе қазір мен қанша бір осындай бір жұртқа бір керемет болып жүрген менде осы ақпаратсыз маған ондай нелерді салмайды, мені арандап қалам, қалайда мені құлатуға тырысады да. Осы ақылдарымыз өзі. Соған сеніп кетсең ақылдар мынау керемет, анауықтар мынауықтар бір жақсы бір нелер директ алып беріп жүреді да, бір күн саған қарама қарсы нәрсені салып келіп жібере тұрады. Сондықтан мына ақ осы қазір Құраннан дерек алатын адамдардың намазы, оның ниеті, ойы мына сырттағыларды мен қадағалап тұра алмаймын. Олардың қалай тұрмыс, отбасында қандай, қалай тамақ ішіп жүр. Ал енді мен маңында жүргендерді құлдырдаған сөйлем бір ақуымыз бар. Оны енді ол қанша жылдан бері сынақтан өтті. Ол енді өзі үшін жүреді. Өзі үшін. Енді мына жердегі ақуларды мен енді күнделікті байқап отырмын ғой. Осы ордаға келгенде айтамын, не істеп отбасын көріп, онсыз таба алмайды. Сен біліп отыруың керек та. Егер де сол қазір мына бір ақуымыздың өзі шамалы күйеу келіспей жүр кезінде осы өлімнен осы жерден аман қалғанда келіп өлімнен аман қалған еді да енді соның бәрі теріс қарап еді намаз оқығанмен енді көп жаңағы анау дейді туған туысқан дейді бәрін қалмайды бару керек әйтеуір сөйтіп жүрді да қаранып қалған енді қарап отырсаң қазір оған сенуге болмайды да қазір өз қамшыны өтіп жатыр осындай ол қанша ең биік керемет мінез дұрыс болған енді соны жаңағы бір ақылдан алдырттым мұнда айтып тұр енді ол әйел неге мынандай жағдайға түскен мінекей жеті өрісі тесілген дейді жеті жерден жол байланған дейді қолдың өнері ескерусіз қалған дейді қара шапанды бақсы атасы демеп тұр қара шапан деген сөз енді бұнда қара бақсылықпен айналысқан аталар болған сонда жүректе қыспақ бар дейді ішектері сарғыш сұйықтық басым дейді алақан қуаты түгезілген дейді қолтық асы тамыры байланып тұр дейді мәремана құлақтан ұстап қыспаққа алып жүр дейді сонан енді мынау бір аманат түсіріп жатыр да шаштың түбі босаңсыған дейді теріде құрғақтық бар дейді бауыр жолында бітеліс бар дейді яғни тәннің бәрінде ауру тұрған мында зар жақтығы бар дейді яғни көп сөйлейді бірдемені аңдап жатыр да соған енді асқазан қысам дейді тұқымда түрек болған дейді міне осындай тізе артындағы шипагерлік ішқұрылыс жазатын қасиет бар дейді бойында бірақ ол үшін осындай тізе артындағы тамырын ұстап тұр дейді осында жең етек аяқ басты толықтасын дейді осындай ғана бір сыпайы түрде берілді да енді мен енді мысалы осындай жағдайда бір аққу ол енді бір тек қана осындай рухани жағын сыпайы түрде алатын да екінші аққудың қасиетін ол екінші жағына үшінші аққуға не қылатын аққуя сұңқар алатын үшінші жағын не қылады негізі бұндайларға енді аққулар дұрыс әйел адамға әйел еркекке еркекті салып отыру керек енді осыдан менен сұраттым оған тағы екіншіден сонда мынан қалайда түсті талағы сынып тұр дейді да ойнақтай қаралана жүр дейді яғни мінезім дұрыс емес деп тұр да ойнақтан от басады дейді ғой оның мінезінде жеңілтектік бар деп тұр да міне әруақтар айтып тұр сен қазір қарасаң мына сөзіне қарасаң ол бір керемет қой ал өзіне талағың сынып тұр ойнақтап жаңағы от басып жүрсің дейді да соны талақ арқылы дейді өтшел бауыры бөтекеде әсер беріп тұр дейді бас желке қара құстарында қыспақ бар дейді анары сапындалып суықтаған дейді иә төсін ашып жүрген ғой сызын көрсетіп жүр емшегі иесі
ана көздері сатылып суықтаған дейді. Көкірек іште ашиды дейді. Бұл өмірде не өлтірдім, жол байлан дегендей, неше түрлі ойлар, сұрақтар өзім айтылды. Өз ойланатта мен не өлтірдім, бұл өмірде не өлтірдім, бұл жол байлауым бар дейді. Бірақ енді оны таба алмай жүр да енді. Жолын болмай тарыққа тіреліп жүрсің дейді. Сарыбай атаның дейді сарылығына сала жүрсің дейді. Е, оған не етті? Көкөністерді укроп, петрушка сияқтыларды молынан қалды дейді. Яғни сонда бойдағы қысып жүрген қыспақ шығып бойға жеңілдік келеді. Көрдің бе? Осы мына біз көп жағдайда біз не керек екен деп білмейміз де. Қара, мынаған нақты не беріп тұр. Көкірек қарайған дейді. Сан балтығының сақылы бар дейді. Яғни санын көрсетіп жүрген екен. Енді сол көлеңкені қайтып келеді ғой. Жұтқыншақта түрілген қасиет көздері бар дейді. Енді оған келіп ол қасиет көздерінің бәрі енді жұтқыншаққа келіп тіреліп тұр да. Ол енді қасиет көз деген сөз ертең сол рак неше түрлі аурулардың бәрі осы қасиет көздері мына жатыр рагы болсын, мына отырған төс рагы, әйелдің төсінде жеті без бар, осылардың бәрі қасиет көздер. Олар кәдімгі нұрланып жанып тұру керек та. Оның есесіне осына көздер жабылғаннан кейін осында жамандық тәндегі бүкіл ненің бәрі жамандық өзіне ол қасиет көзі сорып алады да, теріс ақпарат береді, ауруға айналады. Міне бұған жұтқыншақ жағда тұр, бесатан қолдау болған дейді. Адасып шатасып жүрсің дейді. Мына ем қалай? Басқа телпе қалпақ қысқар амалды тақпа деп тұр. Қазір біз білмейміз ғой, ол айтып отыр ана жақтың, ол мен керемет пен осыны іздендім деп. Ал бірақ оның бірінші неге басына кәдімгі орысша шляпа киеді, қалпақ киеді, телпе киеді, орамалды, мен айтсам міне бірінші қалем жаулық орамалды тақ деп. Жетай мойынды ора деп тұр. Сонда ана мойындының өзінде не көрдің бе, жетай деп тұр да. Жетайда ғана мойын тазарады екен. Орамып дейді, әуреп жерін жаба білсең дейді, шаңыраққа да бойға да оңып келеді дейді. Сонда бұның бар негізгі жаңағы қиындығы жол байлауда киімнен пайда болып тұр да. Өзінің әдетінен пайда болып тұр, сөзінен пайда болып, зар жақтық, жеңілтектік осынан пайда болып. Міне қарап отырсаң, осы арқылы ол жазыласың деп тұр да, оңылып кетті дейді. Аяққа дейді бәсігейіп тоңын тастамын жылыста деп отыр. Мынау біз емес, оны аралап айтып отыр. Етекті ұзарт дейді. Яғни бұл қысқа етек киетін болған, кейде еркіндікке түсіп кетесің дейді. Ана бір жерде шақырады, бір жігіт сөмезде олар ғана әйел адамның әдеті ғой, жұртқа жақсы көрініп кәдімгі сендер қалын. Ана бүкіл қан жинағанды шешеді да, орамал шешеді, я бір қысқа не қылады да, солай бара салады деген. Қысқа етек киіп, міне сол еркіндік, сол саған зиян тиіп жатыр дейді. Бір алла тағаладан сен құдайдан қорық деп отыр да. Сен адамдарда мен жаман деп айтып, сен құдайдан қорық деп отыр. Сөз жүзінде емес, ісіңмен амалыңды көбейтіп алға бас дейді. Құрбандық бер немесе құрбандық шал. Міне осындай көп жағдайда мына көбісі кәдімгі зар жақтық дейді ғой, мына жоқ анау мынау деп кәдімгі жаңағы зар жақтық сол сөйтіп отырасың да, ондайды айтып тұр дейді бар. Енді өзің бөлсе біл, құрбандық бер, соны құрбандық шал деп айтып отыр. Балам бар, жұмыс істейді, ол баласы пивишкеге ақша табады, қалай жоқ деп айтатын. Мен құрбандықпын деп отырмын. Садақа дейді жеті күн арнайы атап бересің дейді. Үзбей, міне оны садақамен сен түзелесің деп отырмын. Артынша дейді бір жетіде жетістігің бар дейді. Міне бір жеттен бастап сол садақаңнан хабар береді дейді. Сонда біздің қазіргі жұртты зорлап саған бір кішкентай сырқат белсін қой дейміз, бұрын біз алып беріп едіміз, сұрай беретін, өйткені біз ақуларымыз жаттығу керек, бір жағын сауап қой деп. Сөйтсем олардың көбісі қаншама, әсіресе адал жолындағы баласына дейін итінен басқасына сырқат белсін қойдыртады да, кейде малында сұрайды неге алып тұр деп. Біз соның шында ол осындай жат, анау үйінеге тұтқан бәрден, біз соған жауап бере беремін деген, сөйтсем ол дұрыс емес екенді қайта біз зиян тигізеді екенбіз. Ол сөйтіп сөйтіп аманатты алады да, жүктеліп алады да, оның көбісі ұмытып қалады, анау екен дейді да, алады да осы өздерін өзінен қыспаққа салады екен. Ал енді аруақтың айтқан сөзі орындалу үшін мен айтамын, әуелі садақа бер деп. Кеше қырғыздан қарғысады, өзіне несін жарайды, қырғыздан болғаннан кейін сырқат белгісін қойдырттық. Енді айтады, мен дейді әйеліме қойдырт дейді да. Айналайын, сен әуелі садақа бер, сен әйеліңе десем, ол бес садақа барған дейді, қарашқа. Кейбіреулер айтса, садақа бер десем, мен мешітке барған кезде ылғи тиын саламын дейді да. Ал сен ол мешітке бердің, ал бұл әр нәрсенің сені ана қанша сүйегің болса соған пайғамбарым садақа бер деп. Міне осы жағын, міне осының жағынан мына қателік болған. Осы садақа берілмегеннен кейін осындай
Сонан кейін дейді, бір жет тұзды сумен қосылады деп отыр міне. Онан кейін дейді, үш күн жалғыз жүрмін демдеп қосыла аласың деп отыр. Сонда не, ана бойдақ есік, сасық істерді азату керек қой. Күндік түбінде шырындардан құтыласың деп тұр сол кезде. Сонда күндік түбіне шырындар болып оны жинап қоя деген да. Бүкіл ненің бәрі. Сонан кейін барып дейді, 9-5 қыл шал емінен кейін басына түнерген бұлттар сейілер. Міне осыған келіп тұрып. Сонда біз осындай жанымыздан қолып сосын жұрттың бәрі, оу, бітті мен енді қамшы менен қыл шалсам бұл жазылды деген дейді. Бірақ оған дейін сен мұнан орындау үшін сен әлі 40 күн 2 ай керек та. Амалдарды қоса жүріп. Амал, ана амал, біз осы уақыттың қателігіміз не болды міне? Сенде мен тек қателігім, мен сені әуелі, сен қамшыға дайын бол деп сен әуелі етегің бәрін жақсы дайындап алуың керек еді да. Сен сол кезде қана қамшы саған ауыр болмайтын еді, сенде ол жеңіл болатын еді. Сен қазір үшінші келгенде зорғатынсың мінекей. Біз сенде аяймыз деп қайта біз сені көп қиындыққа салып алыпты міне. Сосын тағы не деп тұр, сенбіні ұстамдылығын сақтай деп. Мысалы біз бұл деректер білмейміз ғой. Сенбі, яғни сенбі күні ауланған балық аңдарды жеуге болмайтын ескерт дейді Абай ол дейді. Міне біз қазір тамақтың өзін білмейміз ғой. Қазір мына көбісі алады да осы мына сенбі мен жексенбі демалыс күні жексенбісін сол күні көбісі балықты да сол күні аулайтын. Сенбі күні осыны көр, сенбі күні балықты аңды аулауға болмайды міне. Біз ол Тәуратта солай тұрған ғой. Тәуратта барын нәрсе біз ұмытып кеткен ғой. Біз ислам деген басқа, ислам деген бәрі сол Тәурат бәрі кіреді ғой. Енді міне осы қажыда келді. Біз сенбі күні анау ешқандай жаңағы тіптен бақшанан да ештеңе жинамау керек та. Бұрын сондай қағыдалар болған ғой. Сенбі өзіңнің барыңды сол ұйымнан қоректенеді деп. Етегіңді тіле, сол кезде етегіңді тіле жыртқан пенделерді танитын боласың дейді. Қарашы, бұның өзі етегіңді тіле жыртқан пенде дегенде қазір сен ана етегіңді кезінде асүрдің қысқа кидің, сұқтанып сенің балтырыңа бүгіннен қарайды, оны ғана қарасаң да қазір не тұрған осылардың бәрі етекті жыртуы ғой. Соны енді сен сұқ көздерді танисың, ақ пен қараны ажыратасың деді. Осындай осындай мінекей қазір енді бұл бір ғана мен әдейі неғыпқан бір ғана бір ортасын ғана болатын да. Көбісі осындай бізге хабарласады да айтады, мен жолым байланып кетті, анда бардым, мында бардым деп. Сосын енді біз оны білмейміз ғой. Айтсам шариғат, ой мен шариғат ұстаймын, намаз оқимын дейді. Ал енді Құраннан сұрап кеп қалып жіберсең, оның көбісі өтірік болып шығады да міне. Өтірік болып шығады, алдайды бізді мынандай. Бәрі бүйтіп жатырмын, мен болатынмын, менің жолымды ашып беремін, мен қамшыға барайын дейді да оны. Көбісі алдайды. Сен де бізді алдадың. Алдың ғой. Ол алдығанда сен өзіңді өзің енді ғана түсініп келесің да мінекей. Енді ғана түсініп келесің. Бұның бәрі оңай нәрсе емес екен ғой. Енді қазір қара, қандай өзгеріс бар сенде? Қазір ме? Иә. Қазір әлхамдулла кішкене жеңілдік. Сосын ана қорқыныш кішкене кете бастады да. Түс көрдің. Иә, оның ол не мына үш қамшы деген, сен үш қамшыны біз сен толық саған бір мына сенімде дайындығың дұрыс болмады. Бірақ енді шамалда болса жоғалып кетпесін деген нәрсемен біз сені қалайда бір осы қамшыға алып келдік қой. Енді ол неге мына үш қышқылым сафра деген мысалды кешеде айтып жатырмын. Сол енді сол үшеуі түзелгенде қазір сенің мына ойлауға қабілетің мінекей жетең оянып жатыр. Яғни ой қуатың пайда болып жатыр. Ой қуатың өзің ой қабылатын қарсы тұрмай, сен мына ана түстен де құтылмайсың. Басқа адам барлық нәрсе алланың үнсіздігі ойдан басталады да. Міне дұрыс ойлана білсең, саған Құранды оқы дегендегі сен ананы істе, мынан сосында адам дұрыс ойлана білді да. Енді онан кейін сен мынау қазіргі әлде де көп нелер қателіктерің ол не, сен баста өзің жас кезінде қылық қылмағаннан кейін оны әдетті қыз күніңнен бастап көп нәрсені ұмытып кетесің да. Әйелдерге ұмыттырып жібереді, байқамай қаласың, байқамай біреуге сөз айтып қоясың, байқамай бір күйеуінің өзіне алдын кесіп кетесің, өзге тілің кетіп қалады. Жылдам иә. Сол ғой, осылардың бәрі не мінекей, ол неге, ол сенің тілің алдыңа шыққан, тілің жылдам айтып қоятын, кетіп қалатын бәрі неге? Ой қуаты. Ой қуаты осы тазалықтан пайда болады. Ойым қысқа да, тілім ұзын ба? Қазақта айтады оны, бой жетті дейді ғой. Сонда қызды 40 үйден тыйым деген, қызды солай тәрбиелеп сөзіне бәріне ие болатын, ойлана білетін уақытында барып күйеуге берген. Яғни ойлана біледі, жауапкершілікті біледі,
болсын артында не болатын біле, соңында үйрек бар, күйеуге бергенде мен. А қазір бізде ақыл бар, өйткен бәрі білмен бөлесі ақылымыз. Бірақ ой жоқ, соң артын не болатын деген. Сол ой қазір біздің ел билеушінен бастап, бүкіл қарап отырсаңыз, сайттарды қарап отырсаңыз, оның бәрінде ой жоқ. Бәрінде білім, бір жерден оқып алған, көріп алған, естіп алған. Енді осының қазір белгісі қандай болып отыр? Осы уақытқа дейін Шыңғыс хан оны қазақ десе, 40 шақ болып, ол маңғол, ол қанішер деп қырылсатын тұрмын. Мұхтар Мағауин, Мұхтар Шахан сол үшін қырылысып кетті. Біреу шетелге кетті, біреу ол елбасымыз айтты, сол Шыңғыс ханнан кім қазақ қағанның не керегі бар деп еді? Кімге соның пайдасы бар деп? Бәрі жым-жырт болды, бүкіл жазушылардың бәрі енді келіп оны мына орыстың ғалымы тарихшы дәлелдеп берді. Біз Алтын Орданы біз сақтардан тараймыз. Біз соларға соларға мойынсынамыз деп. Путиннің өзі Назарбаевтан қамшы алып жүргенін өзіне мәнбер ғой. Енді сөйтіп жүргенде мына шетелден Пруссияда бұрынғы сол түркілердің тарихы бар екен, соны жазып, соны аударып алып келді. Шыңғыс хан оны төбек қазақ деген. Ол істемес. Біз осы уақытқа дейін айтып отырмыз, Шыңғыс хан тобықтан тараған, Тарбағатайда жатыр, менің анам басын көтерді, жеті сандық бар деді, құлығым бар деді, соны ашасын деді, аманаттар деді, бірақ біреу сілтеткен жоқ қой. Енді қазір осы не, осы жетесіздік ой жоқ. Қазір білімді қауым соны естіп, біреу үнсіз қалды. Ең болмаса елбасымыз өзі тапсырма беруге болады ғой. Ана Шыңғыс хан болды қазақ екен, соған белгі қояйық біз, соған бір ас берейік деген сияқты жоқ, ондай да жоқ та. Өйткені неге? Ол неге бұлай болу керек деген сияқты үнсіз қалды та, тіпті оны айтпаған сияқты, оны бір білмеңіз, ал оның бәрін де жол байлау деген осы басқа білетін, солардың бәрі өз ұрпақтарына дейін бәле тілеп алды. Енді ол тұрған карма. Енді оны кешірім сұрамай, оны тәубеге әрі қарай жұмай, ол кетпейді. Міне бұл неге айтып отырмын? Осындай біздің тілімізден, осындай кезінде білместікпен айтқан нәрселеріміздің бәрін, ана жаңа айтып отыр ғой, сен ақ пен етегін тіле жұтқан пендені тайтқанға, ақ пен қараны ажыратып, адатын кез жеттігін, ақ пен қараны ажыратып жетуін біз өзімізді, өзіміз кінәлауымыз керек. Біз өзіміздің қателігімізді өзіміз айтып, өзіміз тануымыз керек. Бізге біреу айтуға болмайды, қазір аруақ, сен мінекей осындай айтып беріп отыр ма? Ар жағын, бұның артында қаншама өмір жатыр, қаншама тұрған күні, осылардың бәрін әр өзіңе ескен тұрсаң, ай, мына жерде мен қате кеттім ау деп, Алла әрбір намазыңда, әрбір неңде осыны сұрап отыру. Ол өмірге таусылмайды. Яссауи бабамыз осыны жазып кеткен ғой. Мен халықтың барлығында не істеймін? Мен намазымды үзіп алдым ау деп тұр, соған деймін, мен әдепті оқығанмын, мынаның бәрін соған жам, Яссауи ешқандай бұның біреуінде неған жоқ, сондай таса періштелік өмірде сүріп, осы не болып зарланып кеткен дейсің, сөйтсем осының бәрі бізге үлгі екен ғой тәубе. Міне тәубе деген неге? Ана зар жақтық ол ана жоққа емес, зар жақтық бара керек та алладан. Мінекей мен әлі сенбеймін, менің күнәм көп, мен қалай болады о дүниедегім. Бұл қазір осындай жағдайдың бәрі қазақ халқының осы міне дерті. Енді қазіргі сен енді естіп жатырмын, күйеуіңде жаңағыдай қызмет пайда болды. Дұрыс қой. Соны мен халыққа да уәде берген, күйеуіңе де өзіңе түсіндіріп айттым. Сенің мына қазіргі ұрығыңның осындай жағдайда болғаның бәрі ол өзіңнің өміріңнен, ол әйеліңнен, сендердің тағдырларынан, оны тазарғаннан кейін мына еркектік қуаттың бәрі орнына келеді деп ол өзі сенбей кетті. Өйткені енді қаншадегімен ана көп оқып қойған сенімсіз деп енді қазір басталды ғой. Өйткені саған түсті, күйеуінің қуғына дем түсіп жатыр деді. Оны өзім көрдім, қалай алдында домалаған. Дем деген сол мінекей. Енді ол ана жыныстық құқық жүйелерінің бәрі атылды, потенциясы көбейеді, сөйте сөйте ертең сол күйеуің енді сен қалай да соны қалып қайту керек. Маған мінекей докторлар нөл демеді, қазір менде мынандай жағдайға жетті. Яғни адамның өзінде тұр екен, біздің тағдырымызда тұр екен. Біз өзіміз ниеттенсек қалай да осындай дәрежеге келдім. Қазір қазақ халқында 45% еркектердің ұрықтары өліп қалған деп жатыр да. Осының бәрі неден пайда болып жатыр? Осылардың бәрі бірінші мына әйелдер сендерден пайда болып жатыр. Ауру астынан, дау қарындасынан деген. Қазір жеркенесің ана жерге, мен артымен базарға барып кейде бірдеме аламын ғой, жеркенесің ана қолтығын ашып жалаңбас қолындағында сояудай тұрғанда ана ұстайды, әйтеуір үйге келгеннен кейін білесің, жуатын адам бар, тазартатын адам бар деп соған ғана сеніп аламыз. Ас қалған жоқ. Бұрынғы қайта совет үкіметі дұрыс етті. Совет үкіметінде ас істейтін бәрінің қалпағы бар, сөйтіп тырнағын бәрін қадағалайтын санитарция. Қазір керісінше
бар болмасын мына біздің егеменді халық болсын сайтынан деген қарсы мына біздің мына Назарбаевтың саясаты қызыл қырғынға ұшыратты халықты мінекей. Бұны мен әдейі айтып жүрмін. Иесін жейсе екен деп. Мынадай мен отырсам бір тырнақтым жоқ. Сонда қасында келіншектер айтады да, өзіңе қарап тұр, нағыңды бояп, ұзартып, адам сияқты болсаң қайтеді дейді. Ана көрдің ба? Мәдениетті сол болып тұр ғой. Сонда адам дегенді олар шайтаннан адам жасап алып отыр ғой. Мен үшін олар шайтанды, мен ұғымда олар шайтан. Олар өздерінше сондықтан өздерінше адам жасап отыр. Сондықтан бұны не, бұны қазір бұл осындай біразға дейін бұл кете береді. Біз қазір қанша бірінші біздің мына қоғам дұрыс емес. Біздің қоғамдағы осы білімді қауым, осы әйелдеріміз, осы жатқан бүкіл қазір осы саясатымыз бәрі айналып келгенде біз қазақты жоюға, қазақтың ұлтын түбегейлі құртып жіберуге арналған бағыт. Бұнымен енді қалай күресеміз? Бұнымен Құдай ғана бізге көмектеседі. Құдайға көмектесу не? Сенде бір адам дұрысталды ма? Ертең сен сияқты Құдай онға сені көбейтеді де, сенің сауабың болды жаным. Сен 10 күн пайызға сен осындай көмек бересің де. Ол да сен сияқты ертең ойланып, сен сияқтыны көлеңкеден жалған. Міне, енді Қалкен досым, бұл жерде енді Қалкенде өзінің басынан өткен жағдай ғой. Талай нәрсені көрдім. Сондай сіз айтып отырсыз, сендер де белсіздікті қанша пайыз деді саған? Жоқ, ондай болған жоқ. Әйеліңнен не қылды ма? Жоқ. 20% кімге? Жолдас балама. Жолдас балама. Осы астанада тұрады. Ажырасып кеткен. Кейіннен бірақ емделді, білмеймін қалай емделген. Емделді әйтеуір. Арада үйленді, баласы бар қазір. Бірақ қайтып ажырасып кетті. Дұрыс қой, осының бәрі неден пайда болады? Осының бәрі арақ ішті біраз. Осының бәрі анық болып, кейіннен қайттан пайда болады, кейіннен мына ажырасып кетеді деген осылардың біз мына көлеңкелеріміз, анау көлеңкеде біздің осы ауруымызда тұр, біздің қимылымызда тұр, біздің бүкіл жаңа сөзіміз осы мына көлеңкемізбен бөлінеді. Көлеңке, біз соны өндіреміз. Ал шәкәріміз атамыз айттым ғой, басыма бір жағдай келсе, қиындық болсын, қандай жағдай болсын, оны көлеңкеден не себептен деп білдім. Енді себеп деген не? Біз себептегі біз осыны тағы ұмытып кеткенбіз. Себеп бізді өмірге кім келтірді? Алла тағала бізді жаратты, бірақ өмірге бізге келтіруге себеп әке шешеміз. Әке шешемізге себеп оның әке шешесі. Сөйтіп жеті ата бүкіл мына аруақтар сол себеп тұрған. Жеті атам сенің себеп. Бір-бірінен жалғанып тұрады. Бүкіл нәрсеге сенің өмірің барлық нәрсеңе себеп. Қайдан іздесең жеті атаңнан табасың міне. Себеп ол. Ол себеп не болып келеді? Ол кәдімгі мына көз сияқты домалақ шар болып келеді да, сенің тұрады да, бір күні енеді саған. Ол сені ұқсаған енді соны өзің соны қабылдауға, соны жалғануға сен өзің мүдделі болып, Құран арқылы осы амалдарын жасап, садақа беріп, Алладан нұр алып, сен ана тұрған, сені бөліп тұрған қазір өзіңнің тұрған мына ақпаратты тұр жоғарыда. Сенен қарап тұр, сен ол сенің көлеңкең, сенің айнаң сол. Сонда Алланың нұры да соған келеді. Сенің несібеңге соған келеді. Сенің бүкіл тұрған ішкі дүниеңде соған түсіп тұрады. Сол арқылы көріп тұрады. Адамның осында еріп жүреді. Адам өзінде сыртында шар сияқты еріп жүреді да соны. Міне. Нұр сияқты тұрады. Сол ғой енді сен періште жазу дегенді бәрі ойтады, иығыңда отырады, бәрі материалдық тұрғанда, оның бәрі біз метафизикалық тұрғыда болды. Бірақ ол сенікі сенің иығыңда тұрған сияқты жалғанып тұрады сен бүкіл иығыңа неге. Сонда сенің бүкіл жаңағы әрқыны партал былай жатқан сен сол арқылы рухани азық аласың. Бойы өрістен бөлек ақпарат. Бойы өрістен бөлек ол шар болып тұрады сенің. Сенің болып тұрған сол ақпараттық жүйен сол сенімен бірге еретте жүреді ол қай уақытта болсын деген. Сол арқан енді жаңа себеп те сол тағдырыңа байланысты соған келіп қосылады. Енді оны қалай түсіндіруге болады? Мысалы осы астананың төбесінде өзінің көлеңкесі тұр төмен қарап. Ана үйлер төмен қарап тұр, осындай көлеңке. Оны көретін адамдар көреді. Егер де сол Алла тағаладан үкім түсіп, ана жерде алып мына ақорданың бәрін бір жерін қиратып тастаса ана көлеңкесінде, дереу келеді де соның орындаушылары ана ақорданы келіп қиратады. Мына қалада мысалы өрт болатын болса, ана төбедегі соның көлеңкесін жағып жіберсе, анау өзі міндетті түрде өртеніп кетеді. Міне Алла тағала осылай айтқан, себепті солай айтқан. Себеп арқылы басқарады да оп-оңай. Ал енді ол көлеңке деген ол
өзімізге еріп айналып келіп тұрады. Ол біздің бала күніндегі жасаған бар көлеңкемізді отырған қуат сенің бөлінді. Оның соны көлеңкенің не болды? Кейде саған бір мәшіне көлік мініп жүресің. Кейде сондай көрсетеді де. Кейде бір малдармен кездесесің түсіңде. Кейде бір құстармен кездесесің. Жас кейдің кезде балалық шақ, үлкен кісілер кішкентай бала болып қалды, мінез бүйтіп қалды, үлкен кісі болған кезде. Бала мінез деп кетті деп айтады ғой. Бала мінез дейтін сол бала кезде көлеңкесін жалғанады ғой. Сондықтан біз анау кезінде енді қартайғаннан кейін өз құмалағымыз өзі теріп алжымас үшін шынында алжисың деп айтқан бала сияқты боласың да, алжымасың. Соны шәкәріміз айттың ғой, мен жастық шаққа жеттім, балалықтан өттім деген. Яғни мен алжыдан өтіп кеттім деген. Мына дін, тақуалық бәрі соған керек. Әйелдерге де осы мына 40-тан кейін әйел 40 қылық шығарады дейді, ана көлеңкелер тез қайтып келе бастайды. Осы қазір қарасаң, кемпірлерді қарасаң, жас кейін одан кезінде оны өндірмеген ғой. Ана көлеңкелерің ол жалғанбаған ғой. Енді қазір сол көлеңкелер жалғанғаннан кейін жаңағы тына неге боямайсың, адам құсап жүрмейсің дегеннің бәрі сол ана бала кездегі ана ақымақтықтарды келіп жатқан. Міне сол кезде көлеңкелер жалғанды, өйткені оның қуат, енді егер ол көлеңкесі келмесе, онда қуатты алла тағала саған басқа жақтан қуат бермейді сен сол көлеңкеге. Біз алла тағала бір ақ нәрсе бар, біз алла тағала тұрған ол қосымша нәсіп нұр. Міне біз өзіміз жетпейтін, өзімізге керек нәрсені осындай өзіміздің сауабымыз қосымша еміз арқылы сұрап аламыз. Ол ана лимит, ал лимитің сенің өзіңде тұр. Өмір сүрді, саған тағдыр жазылды, сол тағдырдан сен көлеңкелеріңді шығардың, сол жасың келді, тоқтатты болды. Енді сол кісіге сен көлеңкелерің тәрбиең бәрі дұрыс болатын болса, сен қалған өмірің бәрі дұрыс болады, ана көлеңкелерің келеді. Ал егер де сен жас кезіңде тәрбиең дұрыс болмады, әртүрлі бір күнәлер жасадың, оны білмейсің ғой, білмейсің. Солардың бәрі енді сен анау ақылың бәрін дұрыс болмаса, солар келеді де, сен қалған өмірің азап болады. Міне сол. Енді оған қоса енді сенің үшін себеп бар. Енді сен қанша мықты кереметпін, бала кезде ешқандай мен күнә жасаған жоқпын, осы жақсылықпен осындай жүрдім дегенмен де сенің ана себеп бұрынғы өміріңмен байланысты себеп келеді. Себептің көлеңкесінен түседі, мүмкін олда сен зина бар шығар, мүмкін онда басқа бір адам өлтірген. Осылардың бәрі себеп келген кезде ол саған сонымен бірге саған ол ықпал ғана түседі. Соған енді оған сол себепке байланысты басқа көлеңкелер қосылады. Біз тек қана бір не аламыз, ол енді сен себеп келді ме, сен бұрынғы өміріңде сен енді орыстың нәсілмен байланысты болған шығар, орыс болдың ба, сондай сол себеп келген кезде сен енді дереу ана орыстың нәсілдеріне қосыла бастайсың. Қазіргі мынау орысты жек көретіндер, орысты жек көр, өйтеміз бүйтеміз, обымызды алып тастаймын деп тұрғандардың бәрі бұрынғы заманда ана нәсілдер орыс болғандар. Шибанизм бәрі енді соған, ол енді ол орыс болғанын білмейді. Онда тек қылығы ғана қалды, өзгелікті жек көру, өзін үстем санау. Осы қылық қалды да енді қазақ болып соны қайталап отыр да. Ол қазақты онда қазақ ондай болмаған ғой. Жаудың өзін қонақпын деп келді ме, төрге шығарып оны үйінен шыққанша ешкімге бермеген. Ал енді керінше қазір осында біздің қазақтар азғындықтың бәрі сендерді өзге нәсілден жаратамын, күнәден жаратамын деген қазір азғындықтың бәрі айналып келгенде сол өзі сол ұлтты кім жек көретін болса қазіргі, иә өзі сол ұлттан өзі сол. Осылай болып жатыр да. Бұны қазір мына латындыға құштар болып не жатқандардың бәрі бұл сол ана бұрын еуропадан келген сол латынмен жазғандар. Көрдің бе, ол сол жақта сол әдетін қайтадан қайталап жатыр. Ең сол ана қазір біздің елбасымыз мен латынменен жаттығып жатырмын деп жатыр ғой, ол мен жетемін жойып жатырмын деген сөз ғой. Мен қазір енді біттің, абайлауымдар, енді мен жетесіз боламын, сендер құртам деген сөз енді тағы да әрі қарай. Оның артында қауіп. Үндіскен дәстүрінді ұмытамыз, салтын ұмытамыз, қазақ тілін ұмытамызды латындарға жалғанып кетеді. Жалғаннан кейін болды, сен енді қажет етсең де етпесең де сен соған құмартасында тұрасың. Солардың тамағына құмартса, солардың әдетін қайталайсың. Киімі. Көрсең, соның ел болды. Ол сен оны істемеген, сенің қазақтың тәрбиең бар, сен мықты, соның бір өзіңше бір ұлтшылдығың бар, сөйтіп анау құсанмен өзіңді көргеніңе басқанмен де сенің қаныңды анау тұр, ертең ұрпағың бәрі сондай болып кетеді. Ұрпағың ананың бәрі жалғанып кетеді. Міне біз солай құрып өздерде біз кереметпіз, мен қазақ сөйлеймін, бірақ бәрі айналғанда сен балдарыңа жалғанып кетеді ертең. Бәрі ана сол ана себеп, сен себеп боласың енді. Сен қазір ертең өз ұрпағыңа өзің себеп боласың. Себеп деген сол, өйткені оны абай ағамыз ашықтан жазып кеткен да,
Мен ертең қара жерге кірген кезде менің тілім, сөзім ол бір қыз болмай ма деген де. Қараш. Адамды бөлмейді ғой. Сен тілің, сөзің ол әйел. Қыз болады мінекей. Қыз деген өз тіл сөзден басады. Қызылдап деп тұр ғой мінекей. Ең соң сенің осындай денеңдегі нелерің бәрі бөлек-бөлек бөлінеді ғой. Әртүрлі періштеге бөлінеді. Сол періштелерді енді сен қайтадан бірге жинайсың. Бір дегеннің өзі қазір енді таңдандай ұғым болып отыр. Ана бір туралы айтып, ой мен бір Аллаға жаным, бір Құдай бар дейді. Бір деген әлемдегі ең көп, ең бір жаңағы биік бәрі бірден басталады да. Бірден басталады. Бір деген сол, бір Алла деген аспанда тұрғанда жұлдыздан бәрі бір. Алланың қолы. Көп ұғым шығып өтті ғой. Бір Аллаға сенемін дейді. Сен намаз оқыған кезде біреу ғана бір Алла дейді, біреу айтады мына шайтан дейін сындырмайтын. Сол қана сол. Соны бәрін айтамын. Қойсыңдар жоқ. Сосын енді иә, сол бірдің екінші жағы бар. Ол Ибліс. Ибліс те бір. А Ибліс те бір, ол теріс бір. Минус бір мінекей. Ибліс сол Аллаға қарсыған. Ибліс-тен басқа қарсылық жоқ. Осының бәрі ана арабтардың деген надандықтан бір дегенді түсінбе. Ол бір деген ұлық нәрсе, бір дегеннен соңғанда олар енді сол саусағын көрсетіп бір ана кәз бір Алла деп біз қазақтардың лағып жүргендердің бәрі ол бір деген көп нәрсені айтады. Бірақ бәрі ұқсас. Мысалы, мына жаз бір. Өйткені қазақстанның барлық жерінде жаз. Көрдің бе? Жыл болып тұр өзінің несіне. Күз бір. Осылай да. Сондықтан дейміз біз енді қалай болмыз, біз бірге айналуымыз керек. Сен қазір күйеуің екеуің әлі жарсыңдар, тұтас бірге айналасыңдар. Қалай бірге боласыңдар, бір түрлі ойланасыңдар, бір түрлі амал қыласыңдар, бір түрлі бәрі бір. Нұрында сендердің мақсаттарың да бір болатын болса, сенің сөйтіп барып, сонысынан барып адам бір. Міне сендер екеуіңнен бір адам шығады, екеуінен екеуіне екі адам шықпайды, бір адам шығады. Бірақ енді оның ішінде сенің өзіңнің ана бөлік жалғыздығың бар. Жалғыздықты оны жанға беріп қойған. Жан бір болмайды ешқашан да. Жаның, сен қаншаны ғой, өлгенің асында қазақтар өлгенің артына өлмек жоқ дейді. Ешкім бірге кетпейді сенімен. Бірге бөлек болады. Сонда ол не, ол бір деген нәрсе рух пен жанның қосындысы бірге айналады. Ол бөлек нәрсе. Біздің бұл жан емес, бұл яғни Алланың өзіне ұқсас нәрсе. Мен деген. А біздің өзіміз мына алтышамыз бар, ол бөлек. Сосын айтады, өлгеннің артынан өлмек жоқ дейді. Көрдің ба? Осы қазір жан туралы мына сопыларда да жоқ, жан туралы мына мазхабта да жоқ, жан туралы біздің қазақтың психологиясында, жан туралы мына сенде жақсы білесіңдер. Міне, осы ата жолында бар, аруақтар бізге үйретіп жатыр. Бірақ осыларда да біреуге жазып отыр ғой мысалы. Жаза берсін. Тән рух деп болса. Дұрыс қой, орыстарда жаза берсін. Орыстарда осының бәрі көп негіз бар да, бірақ орыстардың енді ол үшін сен әлі Құранды бір 15-20 рет оқуың керек, Інжілді оқуың керек, Тәуратты оқуың керек, пайғамбарлар жазбасын оқуың керек. Сөйтіп барып мына орыстарды оқыған кезде сонда түсінесің де, олар нақты кәдімгі бүгінгі күнмен мынау клетка, бүкіл жаңағы кәдімгі ғылым тіліменен, осы білім тіліменен олар жазып жатыр да, бірақ солардың тәрбиесін білмейді де олар. Олар соны қалай соны меңгеруді білмейді. Соған таңғаласың да, Алла тағала біз қазаққа осылардың бәрі ғана білімді жалпы түрде берген ұғымы бар біз ілімді, бірақ анандай білімі жоқ, бірақ Алла тағала соны қалай меңгеруді біледі де қазақта соның бүкіл ана әдебі, әдебі, метафизика ғой қазір. Біздің ауылда да болған, өлгенше қайтыс болғанша қысы жазы шапанмен, киіммен, аяғында мәсісімен, қысты күні аяз болса да, жазы күні 40 ыстық болса да жүретін. Бәрі күлетін ше. Мына кісі үлкен кісі ғой енді. Мына кісі тастамайды, өз өмірі қойып аққан. Сонда қазір ойлап қарап отырсам, ол кісі мықты болған екен ғой. Өзім бой өрісін сақтаған екен ғой деймін. Енді осындай мына бой өрістен шығып келіп, бала кезде ауылда үлкендер көп күні, көбісі қамзол киеді, сондай керемет қолына деген анау білезік, күміске дейін жалғап қоя сүйтіретін да. Сол кемпірлер деген тіпті қазір қарасаң ғана түрлерін көрсең, осы гүлбәрі сияқты, қыз сияқты да түрі. Онда жан басы үлкен, жалпайған семіз кемпір деген ауылда болған жоқ. Бірақ қана не болды, енді ол өзі денесіне деп неғаса. Қал ондай болған, соны сөйтіп жүріп, ана немерелерін жетектеп, етегімен мұрындан сөйтіп жүріп, бір күн естейсің де, пәленше кемпір қайтыс болыпты деп.
Ой, кеше ғана сайрап отыр еді қойды. Бірде бір мен соң есіме түсім ауырып, алда бір төсек тартып жатыр деген болған емес еді мен бала кезімде. Сәбет кеңесімен. Аяқ жасады сол. Иә. Бір неме емес, екі-үшеуін сауады ғой. Иә, сөйтіп жүріп, соңында не? Осы киім болса тазалап тақты және олардың тамақтары да керек. Біз қайта біз Алла Тағала осындай сөйтіп ауылда өсірген өзінде де біз сол таза тамақ жеп, таза деген кеңес мұнайтын кезінде біз дұрыстап қалған екен. Біздің қазір осы сайрап отырғанымыз осындай дәрежеде жүрген өзі сол Алланың бізге берген кеңес мұнайтынды. Ал қазірде бірде бір таза сендерге енді қиын. Өте ауыр зат. Бәрі арамданып кетті ғой қазір. Бәрі арам емес қазір сол ала дегеннің өзі арам деген. Қиын болып отыр, қиын болып отыр. Мынандай тағы бір киім туралы бір не бар? Мен енді бейнеге барып осындай жұмыс істеп жүрген кезде естім Бекет атаның немересі ма сондай немерден шөбереді ма осы бар сол не қылыпты өзі көтеріліп ауырыпты. Көтеріліп ауырған сөйтіп жүргенде олар айтады сонан дейді екі жыл дейді үстінде дейді жазын күні бейнеудің де ыстығы деген қатты ғой. Сонда дейді ана қалың нені киіп алады дейді шекпенді көпәйгі деймін сондай басында дейді құлақшын жүреді дейді соған терлеп тер сорғалап жүреді дейді сосын айтқан мынау бейшара мынау алаңсыз кетті ғой деп екі жылдан кейін тап таза өзіне жазып келді соны оны ешкімен деген жоқ дейді ана соны құдайдың бір несі дейді ана бекет ана жетелеген ғой киіммен емдеп кетті дейді ал сол киіммен жазығы жүретін жұрттың бәрі соны таңғалатын дейді ана жазғы күні қыстың киімімен жүреді аяғында дейді байпақ етік киіп алатын дейді жазып сөйтіп анау өзінен өзі сол киіммен жазып келді міне мен өз көзіммен көріп сосын айттым ол көрсетші мен көрейін дедім да соны мен бір көрмей сенбейтін адам бірдім да не нәрсені көргім келеді соны іздеп бардым қарасам мына бейнедегі ар жағындағы шақшы болып отыр бес әйел бар деп қойды барып үйіне барып енді бірақ мен нан қалтама салып өзім мені қарап отыр ғой нанды ана қамырған шұбатып берді ешқайсысын тиген жоқпын қасымдағылар ішіп алып ол да мен аңдып отырмын неге ішпей кетті деп мен ішкен жоқ өткенше болмайды ана кеселдер мен қандай не болған менде бірақ енді қарасам бұл 300 түйесі бар дейді сол кезде керемет сондай соған жетіп отыр дәрежеге оның өзі қарасы оны өзіне өзі солай емдеді сонда қазіргі жағдай міне ең бірінші қазір мына сол дұрыс киім дұрыс сөйлеу керек дұрыс тамақ жеу керек мінекей бәрі оған айналып келді осы дұрыс ойлану керек мінекей дұрыс ойлана білу керек қазір сендегі ең жетіспейтін нәрсе сол ой сен тілің ойыңа озып тұр да ой деген шындыққа айналды орыстар айтады ғой ой деген мысли материализуются деген дейді